Құрметті тыңдармандар, әңгіме басталмас бұрын лайк басып, арнаға тіркелейік және әңгімені соңына дейін тыңдайық. Алла басқа салған соң пенденің көнбеске амалы жоқ. Сондай пенденің бірі менмін. Мұндай шарасыздыққа кез болғалы да 9 жылдың жүзі болыпты. Отбасылымын, әйелім мен 10 жасар ұлым бар. Ең жақын қамқоршыларым да солар. Туысым жоқ емес, анам, екі апайым мен бауырым бар. Бірақ анадан алтау болсаң да, отаныңа жалғызсың дегендей, төртеуіміз бір анадан туғанымен, әрқайсымыздың өз отбасымыз, өз тіршілігіміз бар. Анам ауылда, бауырымның қолында. Мен қатарымнан кештеу үйлендім. Тіпті бауырым да менен бұрын шаңырақ көтерді. Бауырым үйленген соң, анамның ауырын жеңілдететін адам бар ғой дегенді сылтауратып, 30-ға келгенше үйленбей жүрдім. Бауырым анамның қолында болған соң, мен қалада қалдым. Апайларым қол ұшын беріп, қаладан екі бөлмелі пәтерде алдым. Адам бойдақтық өмірге де үйреніп алады екен. Пәтер алған соң апайларым үйлен деп қоймады. Содан үйленуге бел байладым. Өзім қатарлы қыздар арасынан ұнаған ешкім болмады. Оған қоса апайларым да жастау қыз ал, сыйластықтарың жақсы болады деп қоймады. Сөйтіп жүргенде жоғарғы оқу орнын жаңа тәмамдаған бір бойжеткенмен таныстым. Көп ұзамай қыздың келісімімен сол қызды алып қашып үйлендім. Ауылда 2 аптадай болған соң қалаға, өз пәтерімізге келдік. Солай отбасылық өмір басталып кетті. Гүлдана, яғни менің зайыбым, өз мамандығы бойынша мектепке мұғалім болып жұмысқа тұрды. Мен сол баяғы жеке бизнеспен айналысып жүрдім. Көтере зат аламыз да, базарда сатамыз. Бұл достармен қосылып 2000 жылдарда бастаған бизнес болатын. Бір ізге түскен. Табысымыз да жаман емес. Тек бойдақ өмірдің ойын күлкісін 2 жылға дейін қоя алмай жүрдім. Алғаш үйленген жылы үйге түн ортасында келу деген көп болатын. Үйге қонбаған кездерде аз болмады. Бірақ Гүлдана соның бәріне шыдап бақты. Ол үшін жарыма айтар алғысым шексіз. Егер оның орнында басқа адам болса, бәлкім, сол кезде-ақ ажырасып кетер ме едік. Арада 2 жыл өткенде Гүлдананың аяғы ауырлады. Сол сәттен бастап қыдыруды азайттым. Шамам келгенше әйелімнің жағдайын жасауға тырыстым. Ай күні толғанда Гүлдана дүниеге ұл алып келді. Бұл біздің отбасымыздағы алғашқы ең үлкен қуаныш болды. Енді жұмыстан кейін үйге асығатын болдым. Қиялыма ұлым мені күтіп отыратын сияқты болатын. Әйтсе де арасында пенделікке бой алдыратын кездер де болып қалатын. Ол кезде ұлым 11 айлық. Бір айдан кейін бірге толуын тойлаймыз деп жоспарлап жүргенбіз. Бірақ адамның айтқаны болсын ба? Жаз мезгілі болатын. Анам Нұрдәулетті, яғни ұлымды сағындым дей берген соң, Гүлдана екеуін 2-3 күнге ауылға апарып тастадым. Қалада жігіттер бас қосатын болып келіскен соң, ауылда көп бөгелмей, қайта қалаға тарттым. Қалаға таяғанда кеш түсіп қалған. Не болғаны белгісіз, кенет қарсы келе жатқан жүк көлігі менің жолыма шығып, соқтығыстық. Одан әргісі маған қараңғы. Есімді 3 күннен кейін ауруханада жидым. Қолым болса ептеп қимылдайтын секілді, бірақ аяғымды сезінбедім. Кейін білдім, бел омыртқаға зақым келіпті. Соның салдарынан белден төмен жан жоқ. 2 айдан кейін ауруханадан мүгедектер арбасына таңылып шықтым. Міне, солай арбада отырғаныма тоғызыншы жыл. Бастапқы кезде өз өзімнен жынданып, болмашы нәрсеге айғай шығаратынмын. Тіпті өз өзіме қол жұмсамақ болған кезім де болды. Бірақ адам бәріне де көндігеді екен. Мен де көндім. Гүлдананың арқасы десем де болады. Ол бәріне төзді, бар күйгелектігімді көтерді. Жұмысына да, үй шаруасына да үлгереді. Бизнестегі достарыма да алғысым шексіз. Әлі күнге сенің үлесің деп ай сайын ақша келіп тастайды. Әрине, бұрынғыдай мол болмаса да, біршама көмек. Әйтпесе менің болмашы жәрдемақым мен мұғалімнің жалақысына күн кешу жеңіл болмас еді. Соңғы кезде мені бір ой мазалап жүр. Гүлдананың бойынан бір өзгеріс байқағандаймын. Біреуді тапты ма екен деген қызғаныш ішімді мысықша тырналап жүр. Осы оқу жылының басынан бастап Гүлдана ерекше киініп, сыланып, сипанып жүретінді шығарды. Сөйтсем, Гүлдананы мектепте оқу ісінің меңгерушісі етіп тағайындапты. Бірақ ол жайлы маған 2 айдан кейін ғана айтты. Онда да мен соңғы кезде ерекше киінетін болдың ғой деген соң, сен дұрыс түсінбей ренжіп жүре ме, кейінірек айтамын ғой деп жүр едім деп ақталды. Түсінбейтін несі бар, оған неге ренжуім керек дедім де қоя салдым. Бірақ осы бір әңгімеден кейін көңілімде күдік пайда болды. Көп ұзамай күдігім еселене түсті. Өйткені сол әңгімеден кейін Гүлдана жиналыс болды, комиссия келді деген секілді сылтаулармен, бәлкім расымен де солай шығар, жиі-жиі жұмыстан кеш қайтатынды шығарды. Жаңа жыл қарсаңында болған ұжымдық кештен таң ата келді. Неге кеш келдің, мейрамханалар 1-2-ден кейін жұмысын тоқтатушы еді ғой деп едім. Мейрамханадан кейін қыздармен директор апайдың үйінде отырдық деді. Шынымды айтсам, Гүлдананың ол сөзіне сенгем жоқ. Бірақ менің көзіме шөп салып жүргеніне дәлелім де жоқ. Жаңа жыл мерекесінен кейін Гүлдананың жұмыстан кеш қайтуы да сиреген болатын. Содан да болар көңілдегі күдік те сейіле бастаған еді. Алайда ол көпке бармады. Осы 8 наурыз мерекесінен кейін Гүлдананың бриллиант көзді жүзік тағып алғанын байқап қалдым. Көрініп тұр, арзан емес. Сұрап едім, өзім сатып алдым деді. Неге маған айтпадың деген сауалыма тағы да ақшаны құрттың деп ренжіме деп ойладым деді. Көмейіме бірдеңе тығылды да, одан әрі сөйлесуге шыдамым жетпей кері бұрылып кеттім. Оған қоса соңғы кезде Гүлдананың біреумен телефон арқылы шарқылдап сөйлескенін байқаймын. Сол кезде жүзі балбал жайнап кетеді. Тіпті сол кезде менің бар екенімді де ұмытып кететін секілді. Қанша сыр бермейін десем де, өзегімді қызғаныш өртеп, шыдай алмай кім деп сұраймын. Мектептегі пәренші апай ғой дей салады. Қазір есік алдында шығуды да азайттым. Елдің бәрі маған мүсіркеп қарайтын сияқты көрінеді. Бар алданышым ұлым. Гүлдана жазатын қағаз көбейіп кетті деп үнемі оқшауланып, басқа бөлмеде отыратынды шығарды. Оның қағаз жазып емес, ұялы телефонмен хат жазып отыратынын да байқаймын. Шарасыз күй кешем. Кет деп Гүлдананы үйден қуып шығатын жағдайда емеспін. Онсыз не істей алам? Бірақ қызғаныш жанымды жегідей жеп барады. Не істерге білмеймін. Бұл тығырықтан шығар жол бар ма? Не істеуім керек? Әңгіме осымен соңына жетті. Егер де ұнаса, ерінбей лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпайық. Көріскенше, күн жақсы.